Армысыздар, алтыннан да ардақты, күмістен де салмақты көрермен. Жетінші арнада бұрын соңды болмаған, баламасы жоқ қыздарай бағдарламасы. Сіздермен бірге сөйлесе сөздің шешені Жанарай Жанова. Және ай десе аузы, күн десе көзі бар қас сұлу қыздарыңыз Аша Матай. Біз бұл бағдарламада 40 жаны бар қайсар. Жаны нәзік қазақ қыздарына қатысты барлық тақырыпты көтереміз. Әрбір арудың көкірегін кернеген сауалға жауап іздейміз. Соңғы уақытта тоқал алу, немесе тоқал болу тақырыбы жиі қозғалып жүр. Бұл мәселені жақтаушылар, тоқал алу дәстүрімізде бар, оны жалғастыруымыз керек дегенді алға тартса, әйелдер қауымы үзілді кесілді қарсылық танытады. Ендеше әйелдер тоқал десе делебесі қозып кететін ер азаматтарыңызды экраннан әрі алып кетіңіздер. Біз қыздар бұл бөзімші осы тақырыпты талқылайық. Бүгінгі студиямыздың қонақтарымен таныс болайық. Ал жүр, Аша. Сәлем, қыздар. Қалдарың қалай? Қайырлы күн, қыздар. Саламатсыздар. Бүгінгі студиямыздың қонақтары сексолог, отбасылық психолог Айдана Рет. Және нумеролог Самал Садиева. Ал қыздар, қош келдіңдер, қалдарың қалай? Қош келдік. Бәрі жақсы, рахмет. Шайдан ала отырыңдар. Самал, сен тіптен үлкен кітаппен келіпсің ғой. Бұл менің жұмыс кетін. Дайындалып келген сияқтысың қатты. Yeah. Айдана, сен осы тоқал тақырыбын жиі қозғайтын блогерсің негізі. Айтшы, неліктен еркектер сырттан әйел іздейді? Неге? Блогердан бұрын мен отбасылы психологпын и сексологпын. Сондықтан бұл тема маған өте жақын. Өйткені осы тақырыпқа байланысты маған көптен келіншектер жазады, проблемасын айтады, кәдімгідей консультацияға келеді отбасы, күйеу мен әйелі, және де неше түрлі проблеманы көрдік шын айтқанда осы уақытқа дейін. Сондықтан маған жақын тема болғандықтан мен видео түсіру арқылы тез жеткіземін да, өйткені біздің қазір декретте отырған аналарымызға, ой, осындай деп бастасаң, ой, ішім пысып кетті, ауыстырш, басқа бірдеңе бар ма? Сол үшін күлкі арқылы мен оларға тез жеткіземін да, ойымдағы информацияны не істеу керек, тоқал пайда болған кезде қандай қадамдарға бару керек. Сондықтан әзіл ретінде, видео ретінде жақсылап түсіндіремін мен. Парақшаңды қарасам, әйелдерге әйел болудан көрі, львица болуды үйретер екенсің көп. Yeah. Сонда бұл львица деген не ол? Львица, тигрица мағынасы көп. Негізінде львицадан бұрын мен просто әйелдерге айтамын. Қыздар, бізде тек қана екі образ. Ана және келін, сүйікті жар, біздің жақсы көретін. Осындай ғана образ, басқа образды біздің келіншектер өкінішке орай қабылдай алмайды. Өйткені біз инабатты келін образынан әлі де шыға алмай келе жатырмыз. Өкінішке орай. Сондықтан қыздар... Оның не жаманы бар? Жамандығы жоқ. Инабатты жақсы әйел болса. Инабатты бола берсін. Бірақ біз, өмір болғаннан кейін тек қана тамақ, үйдің тіршілігінен де басқа түнгі тіршілік бар емес пе? Еркегімен, да? Мысалы, соны неге реттемеске? Өйткені қазір еркектердің көзі налево направо прям жүгіріп тұрады. Иә, жүгіріп тұрады, іздеп тұрады. Жаңағы не іздейді? Не іздейді? Вот біздің әйеліміздің бойында жоқ жаңағы образды, қылықты іздейді. Бізде әйелдер қылығын тастап жібереді ғой. Ну, дегенмен қыздар енді бір азаматты айналдырып, оған қарынғы сүйікті тоқалы болу үшінде оғанда мықты бір қасиет керек шығар, энергетикасы мықты болу керек шығар. Онда бір қырсыры бар шығар. Қалай ойлайсыңдар? Әрине.
қараптан қарап еркенге де бала шағасын тастап тоқалға кете бермейтін шығар. Қараптан қарап емес. Ол несімен тартынды сонда ал? Мен ойлаймын, сөздеріңізді бөліп кетсем, ең бірінші әйел адам өзі самостоятельный болу керек. Егер де әйел адам өзі осы өмірде бір жолын тауып, білім алып, мысалы, үйде ғана отырмай, ол параллельно жұмыс істейтін болса, ол кезде ол әр қашанда өзінің сүйіктісіне қызығушылықты танытып тұрады. Менің ойымша. Мысалы, менде 12 жыл болды, биыл тұрмыс құрғаныма. Енді айталамын, егер де әйел адам жұмыс істеп, тек қана кастрюльменен тамақ істеп отырмайтын болса, өзінде күтетін болса, өзіне өзін күтім жасайтын болса, және де өзі ақша табатын болса, ондай әйел адамзаты өзінің сүйіктісіне әр қашанда қызығушылықты танытып тұрады. Ол менің жеке ойым. Ал енді тоқалдыққа келетін болсақ, мысалы мен енді жеке пікірім, мен ондайға қарсымын. Өйткені жас әйел өзінің өмірін тоқалдыққа құртпау керек. Қазір қыздар өте доступны. Шынмен айтам, қазір онлайн барлығы доступна. Еркектер спокойно, налегке любой қызды шертіп-шертіп кете береді. Қазір қыздар, тем более жас қыздар ақшаға бірден көңілі ауып, неважно еркектің жасы қаншада, отбасы бар ма, қанша баласы бар, оған қарамайды. Маған тіпті осы тоқал деп отырмыз ғой, бірақ сол любовницалардың өзі жазады. Не үшін ондай қадамға барып атқан, не себептен? Не үшін сонда? Негізі еркектердің ондай баға бар ғой, түсінікті ғой негізі. Ол жылулық іздейді деген сияқты, содан кейін бір отбасынан шаршайды, баласының айқай-шуынан шаршайды деген сияқты. Ал әйелдерші? Көбінесе жас қыздар. Жас қыздар. Ие. Оқуын төлей алмайды. Жаңа киімдер қалайды, бірақ ата-анасы қай жерде? Ауылда, өздері қалада. Тез қиналмай ақшаға жеткісі келеді. Жақсы жерде тұрғысы келеді. Бізде еще блогерлар бар ғойғанда. Боянып алып беттерін, привет, я просто. Қалай ол жас қыз 20-дағы сондай әдемі үйде тұрватыр? Енді кішкене логикасын қосқан любой қыз болсын, әйел болсын, примерно түсініп отыр ғой. Почему-то ана қымбат-қымбат машиналарда, әдемі зәулім үйлерде, киімдермен, привет, девочки, и кешке дейін жаңағы ухажерларының букет-букет гүлдері. И девочка думает, о, оказывается, так можно, деп ше. Сөйтеді де тоже әдемі киімін киет, и охотаға бізде шығады жас қыздарымыз. Сөйтеді де әдемі қалталы жігіттерді кездестіреді. Олар жаңағы жігіттерде қалай ілігеді да, ол қыздарға жастықтан бұрын ол жерде қылық бар, ол жерде энергия бар. Тоқал болу сонда тренд сияқты болды ғой. Тренд емес, просто қазір доступна болып кетті. Кезіндегі де бүйтіп басты қатырып қиналып, жаңа танысып отырмайды да, онлайн барлығы ше. Әйел мен еркектің мына миында разница бар. Біз кішкене қиындаумыз, олар оңай. Біз өзіміз қиындатып аламыз еркектерді. Оларға мысалы десе бітті. Біз деген көрсетші берш, қайталайық. Деп ше, қылық. Неге барып бүгін күйеуіңе айтасың? Вот видите, разницаны айтайын ба? Қараңызшы, біз оны істемейміз, өйткені біз әйел болып кетеміз, біздің энергетикамыз ауыр, уже андай ойымыздың бәрі кредит, үй, ойба деп, қашан біз үй аламыз, қашан біз тұрмыстың тіршілігінің бәрін мойнына іліп алған, иә? Бытовуха только, и біз қылықты бітті ұмытамыз. Уже бір жылдан кейін, бір екі жылда уже қылығымыз кетеді, дауысымыз баяғыдай сыңғырламайды. Қашан келесің, немене деп, біз уже дауысымыз өзгереді. Бұрынғыдай тәп-тәтті емес, біз былқылдап, сылқылдап тұрған жоқ, біз уже сырт-пырт біздің дауыс. Бошты кестес, қашан-қашан мен өмір сүрем, болды. Еркек одан қашады, бізде еркектер аңқау болады. Сыңғырлаған дауысқа, жаңа күліп, шашын қайырып, флирт техникаларын жібереді жас қыздар. Еркектің басы ауып кетеді, біттім телефонда. Әйелі байқысы ойлайды да, маған неге көңіл бөлмейді, неліктен маған жылулығы жоқ деп ше. Атам все очень просто, жылулықты көңілді ол баста тоқалға бөліп жатыр. Мен қазір повышение оқып жатырмын да, бұны енді ұятта болса да, не десе де айтып кетейін, бұл профессия баяғдан келе жатыр, сексолог. Мен енді повышение оқып жатырмын, орыс ханымдарда, ол жерде әңгіме мүлде. Мүлде басқа, иә. Там даже саусақтар, тіл, бет, көз қарас, дауыс, поэтапна барлығы үйретіледі деймін да. Не смешно. А саусаққа қатысты қалай саусақты белгілетеді деген? Мынау қимылдап. То есть ласки. Сонда күнде Испанияға кіргенде бүйтеді ма бәрі? Сөйтіп
кіру керек пе? Спальняға жоқ, оны спальняға айтып кірмейміз біз. Бұл саусақтың қимылы барлығы ол түнгі массажға. Бізде қазір сіздер бағыттарыңыз білетін шығарсыздар, енді интернет доступны, қазір бози массаж, бірдеңе массаж толып кетті. Оның барлығына еркектер пәлембай ақшасын құртып, үйге алып келетін ақшаны соларға құртады. И жақсылап демалып қайтады. Не істейді? То есть одан да соны үйреніп алып, әйелде сол техниканы үйде қолданып, гейшаның техникалары полностью. Ақшаны үйде қалдыруға болады. Әйел адам айтып отырмын ғой, қылықты болу керек қой. Түлкі болып алдай білу керек еркекті. Еркектеріміз аңқау. Оны көбісі түсінбейді. Ұрсып, оны мен жаңағы дәлелдеп, мен сізге бірдеңе айтайын ба? Иә. Еркектің миы былай орналасқан, что әйел біз сөйлейміз ғой, да-да-да деп. Иә. Ол оған былай естеді. Өйткені олардың мылары басқаша, бізден көрі басқаша. Потому что ол телефонда отырса, либо он в телефоне, либо ол бірдеңе көріп отырса, ол сол жерде, а сенің параллельно дауысыңды есте алмайды. Біз әйелдер многофункциональныймыз, біз барлығын ала береміз. А еркектер анда бір жерде ма? Бұл сол жерде. Ал ендеше атышулы тоқал біздің студиямыздың сыртында күтіп тұр. Кім екен білгілеріңіз келсе, экранға назар аударыңыздар. Мен тоқалмын деп жарияға жар салған Динара Альшанды бұған дейін бірі білсе, бірі білмейтін. Сылқым, дүкелердің тоқалы болмай тұрып, бірен саран эстрадалық әндер жаздырып, сахнаға шығып жүретін. Бірақ ешбір әні топ жарып хит болған емес. Бүгінде бір қыздың анасы. Желіні шулатқан сұхбатынан кейін Динараға қызығушылар көбейді. Инстаграм парақшасындағы оқырмандары да белсенді бола бастады. Ендеше Динара шындықта шықты ма? Әлде хайп қолады ма? Студиямызға шақырып, өз аузынан естейік. Ал ортамызға бүгінгі бағдарламамыздың басты қонағы Динара Альжанды қошеметпен шақырайық. Қош келдің, Динара. Кел төрлет. Самат. Көңілке қалай, аман есен бе, балашаға жаншағын. Бәрі жақсы бар. Динара, шыныңдайшы, бірде мен сен сұрақтан бастайын. Сенде о баста тоқал боламын деген мақсат болды ма? Енді қалай айтсам болады, кейбіреулері енді жақсы көріп тоқал болады, кейбіреулері мен сияқты ситуацияға осындай неге жағдайға түскеннен кейін болады. Енді білмеймін, енді тағдырдың өзі маңдайға жазған шығар сөйтіп. Жоқ, енді онда тұрған ештеңе жоқ еді. Әркім өз өмірінің патшасы дейді, әркімнің тағдыры. Ақшаға қызыққаннан кейін артына сен өзіңде де сондай ол кісіге деген көзқарасың өзгеріп, сонда махаббат басталып кетті ма? Иә, негізі ақша. Әлде қатты қамқорлық көрсеткеннен кейін бір қамқорлығын сезіндің ба? Қамқорлық, иә, дұрыс айтасыз Жанар апай. Қамқорлығы, иә, өте жақсы кісі. Енді көбісі айтып жатады, енді өте қатал деп, мен ондайын көрмеппін, ол кісін жақсы адам болған соң. Енді ойлаймын, сондайға енді бардым деп. Ошымға шықпылға болады дейсің ғой. Болады, иә. Ал ол кісінің тарапынан сенің қандай қасиетің ол кісіні баурап алды? Мысалы, ондай кісілерге де, мысалы, шекесін шетіп, 15, 16, 17 қыздарда шекесін шетіп тоқалдыққа алуға болады ғой. Мысалы, сенің қандай қасиетің ол кісіге жақты? Немен сен баурап алдың ол кісіні? Бірінші рет мен ол кісіні таныған жоқпын, вообще білген жоқпын. Сосын біле бастадым. Может, сол жағым ұнап қалған болар, өйткені мен оны таныған жоқпын. Иә, сосын деген как-то ештеме сұраған жоқпын өзім оның несіне. Потом уже білгеннен кейін ол енді может быть қарапайымдылығым ба, как-то проще относилась енді. Сондықтан өзімде шок болдым енді ол кезде. Потом уже ол кісін өзі айтты, сен сияқты осындай шынайылығын. А оған дейін сенде ой болған жоқ, осы кісі маған қарайды ау деген дәмеленген жоқсың? Вообще даже Жанар апай, Алматыға келдім, даже вообще ол ондай ойламаған. Иә, неше жаста едің сол кезде? 28. 28 жас деген енді бірталай оң солын танитын. Қай жақтан келдің? Мен туған жерім Атырау, Ақтөбеде бірінші, екінші, үшінші класс Ақтөбеде оқыдым. Сол Атыраудың тумасымын. Жолдасымен ажырасып, қызыммен келдім Алматыға. Сосын
Осы жақта өзімнің бизнесім болды, супермаркетім болды, үйім болды. Сонымен сөйтіп тойда. Сіздің Айдана ханым. Енді Динаран көріп отырсыз, я қасында отырсыз. Энергиясы қалай екен? Сексуалды энергиясы. Енді сразу мен сізді қарадым, видеоларыңыз көрдім, интервьюларыңызды қарадым тоже. Айтып отырмын ғой, біз әйелмен бәйбіше мен тоқалды салыстыратын болсақ, біздерде әйелдердің дауысы, біз айқайлап үйреніп қалғанбыз да. Да, менің өзім кейде айқайлап кетемін да, мысалы. А сіздің дауысыңыз байсалды, жай, еркектің миын тыныштандыратындай жаңағыдай дауыс қой. Бір қалыпты. Міне, ешқандай толқын жоқ. Бір қалыпты. Нәзік. Еркек деп естігісі келеді, тыңдағысы келеді, қасына жақындағысы келеді. То есть аура, энергетика такая. Біз қанша бүйтіп старатса етсек те, видите, оның барлығы. Енді қазір біреу осознанно оны істейді, біреу не осознанно, ол техникаларды, мен қазір осознанно істеңдер деп үйретіп жатырмын ғой. Жай, тонмен сөйле, жаңағы баппен сөйле, асықпа деп. Абылханда уже барлығы бойында бар да, дауысы да бар, энергиясы да басқаша, өзгеше. Динара, сен баяғыдан осылай сөйлесің ба? Өзің жаратылсың осылай ма сөйлеу? Я кішкентайымнан. Енді білмеймін, мен негізі өзім бокспен де айналсам. Мәссаған. 4-ші жыл болды. Сен профессионалмен. Аспай біті бұратын сияқтысың. Бізде басқашасың ба? Сенің нәзіктігіңе келмейтін сияқты бокс. Сон маған бәрі айтады, жараспайды саған. Сен школда вообще төбелестің ба деп енді бәрі сұрайды. Мен өмірімде төбелеспегем, өйтіп. Білмеймін, енді кішкентайымнан сондай шығар. Мен енді анам кішкене енді батыстық болған соң кішкене строгилау енді сондай да, енді біздің батыстың білесіз ғой. Ал әкем енді жай, өте такой спокойный, сабырлы, может, көбінесе енді барлығы айтады, әкеңе ұқсағансың деп. Мінезін да бар. Сондықтан енді сол жақтан берілген шығар. Самал ханым, енді сізден сұрағым келіп отыр, нумерология жағынан, сандар жағынан Динара қандай адам? Санап көреміз бе? Динара ханымды мен кеше санап қойған болатын, туған күніне байланысты. Негізі өте лидерский качествосы өте мықты. Бірақ та жаңағы айтып жатсыздар ғой, энергиясы өте жай деп. Негізі екі жоқ бұл кісі. Бұл тез кісі шаршап қалады. Динара ханым, мысалы, бірдеңені бастайтын болса, тез шаршап қалады. Бұндай энергияны қалай көтеру керек? Ең бірінші бұл қызыл түсті заттарды, киімдерді көп кию керек. Және де айтады ғой, мысалы, бір затты сатып алу арқылы бұл кісі де, мысалы, энергияны толықтырады. Және де көпшілік жерде жүру керек. Мысалы, торговый центр дейміз ғой. Кафе, ресторан, қонаққа көп барасыз ба негізі? Қонаққа барсам шашап қалам мен сол. Сол сізде көбінесе көпшілік бар жерде жүру керек. Сол кезде энергияңыз сіздіңкі жақсы көтеріледі. Және де негізі бокспен айналысқан сізге жақсы. Негізі сіздің агрессия деп айтады ғой адамның. Мысалы, депрессияны сол бокс арқылы шығаруға болады. Сөйтем мен. Әлі бар жұрсақ. Әлі бар жұрсақ. Сосын сізден бір нәрсе сұрайын деп едім, Динара ханым. Сіз негізі ерте тұрмысқа шықтыңыз ба? Мен 18 жасымда шықтым. Бірақ мен енді негізі нумеролог ретінде айта кететін болсам, негізі Динара, сіз өміріңіздің енді тағдыры деп айтады ғой, тағдырыңыз солай, мысалы, тек қана өзіңізге сенімділік арттыру керек. Біреуге, мысалы, біреу жолдасым болса, жолдасым арқылы көтеруге болады деген сияқты әңгіме ол жоқ. Сіздің өміріңізде сіз тек қана өзіңізге сенімділікті арттыруыңыз керек. Өзіңізге сенімді болуыңыз керек. Арқа сүйетін азамат негізі сізде бірде болады, бірде болмайды деп айтқым келеді. Бірақ енді сандарыңызды қараған кезде сізде 2-7 бар. Бұл негізі Алланың сүйікті құлы деп айтады ғой енді. Сондай. Және де енді сексуальный энергия дейтін болсақ, негізі сізде холодная красота. Мысалы, біздің Асанәлі Әшімов деген актерымыз бар. Сонда мысалы, ол жас келе берген сайын бұндай адамдардың көз қарасы өте бір жанары, негізі көз жанары өте бір тусклы деп айтады ғой, сондай болады. Ол өмірдің тағдырының қиыншылығында емес, негізі это холодная красота, ол сама энергетика такая. И оны көтеру керек. Бірақ творчество ол сіздікі. Творчество ол сіздікі, жаңағы көптеген проектілермен айналысады. Мен осы жерде Динара саған бір сұрақ қояйын, мүмкін қызық бір түрлі сұрақ болып та көрінетін шығар. Жалпы тоқал болу дұрыс па? Енді жанар апай,
мен ойлайм, бір жағынан чем далада былай танысып жүргенше, екінші енді жолдасынан әйелінен рұқсат сұрап, екінші әйел алуға болады деп ойлаймын, әйелінің рұқсатымен, иә. Және де енді ер азаматтар, мен ойлаймын, енді бір әйелмен өмір сүріп, енді чтоб басқа әйелге бармау үшін әйелінің рұқсатымен әрине екінші әйел енді алуға болады. Алуға болады дейсің ғой. Yeah. Сонда әйелдер күйеуін жан-жақтан іздеп шашылып жүрмейді, yeah. Қайда баратынын біледі. Yeah. Үлкен ортадан күші тоға бар. Yeah. Қолына жетектеп алып кетеді ғой. Иә, yeah, yeah. Солай деп ойлаймын. Енді мені әйел жандар кінәламасын. Мен солай ойлаймын енді. Сіздің ойыңыз. Мен ойымша енді ең оңайы негізі еркектер жан жаққа қарамай, әйеліне ғана қарап отырса, бір әйел. Иә, бір жағынан иә. Бір әйел болса да, енді ол шетелде енді, конечно, ол үшін сразу ажырасып кетеді ғой, например, екінші қалай ол вторая любовница дегендей. Енді әркімнің көз қарасы енді ол әйеліне байланысты деп ойлаймын, егер әйелі рұқсат берсе, конечно. А егер Динара керісінше сен бәйбіше болып, күйеуің күндетінгін рұқсат сұраса, тоқал алам деп, сен рұқсат етесің ба? Иә, мен рұқсат етем, өйткені сіз білесіз бе, Жанар апай, мен енді бірінші күйеуім Атыраудан, ол айлап келмейтін үйге. Сол кезде мен күйеуге шыққан кезде маған енем айтатын, енді олардың бәрі военный органда жұмыс жасағандар сөз маған айтатын, сен келін болып келдің, енді сен шыдайсың, бұл үй сенікі, сен осы, сен в общем бұл үйде бәйбішесің, королевасың, бірақ күйеуіңді жіберіп тұру керексің деп маған сөйтті. Қайда жіберіп тұру керек? В общем, сонда екі ай жоғалғанда қайда кетеді? Енді командировка кетеді енді бұлар деген. Енді хабар жоқ ешқандай? Жоқ, неде жасайды да, органда жұмыс жасайды. Олардың енді жұмыстары командировка ғой, үйге келмейді енді. Үйге жай келсе де ештеме айта алмайсың, үйге қыздар звондайды. Енді басында уже нервный болатын, сол кезде енем айтатын, үндеме, бәрін қатырасын, үндеме деп. И сондай болып кетті ма, білмеймін. Потом айттым, жақсы енді. Әңгімемізді әрі қарай жалғастырамыз. Соның алдында бір сюжетті қарап алайықшы. Тарихқа үңілсек, осы уақытқа дейін көп әйел алудан қазақ еш уақытта зардап шекпеген. Керісінше демографиялық проблемасын шешіп келген. Үш әйелі болған Бәйдібек бабамыздың бәйбішесінен кейінгі екінші әйелі Зеріптен Жаланбет туып, одан шапырашты, ошақты, ысты болып үш рулы ел өрбіп отыр. Ал үшінші әйелі Домалақ анамыздан Албан, Суан, Дулат руы тарап отыр. Біз Абылай ханды берректе жатқан 3-4-тен әйел алған Құнанбай мен Абайды айтпадық. Осыған ұқсас көп деген мысал келтіруге болады. Ал енді бұған не дейсіндер? Қыздар? Қыздар қарсы болып отсындар, ал тарихта мынадай деректерді, ақпараттарды келтіріп жатыр. Ол кездегі әйелдер басқа ғой, қазір әйелдер басқа. Әйелдер мүлде, шын айтамын, қазір адекватная женщина болса, ол еркегімен бөліспейді. Не то, что тоқал мен бәйбіше бір қазанға бас сыймайды, енемен келіннің даже бір басы қазанға сыймай жатады. Бөлік кетейік, бүйтейік, сөйтейік деп. Сондықтан тоқал мен бәйбіше тем более бастары сыйыспайды. Лучше, например, мысалы, енді үлкен мырза, үлкен кісі ақшалы еркек болатын болса, оның жаңағы ақшасы бар, тоқал алатындай жағдайы бар. Ол білдіртпей, так и делают бізде еркектер, білдіртпей, ана әйеліне бір үй алып береді, мына әйеліне бір-бірін көрмейтін дейді. Бәрі жасырын. Иә, жасырын. А егер бір үйге алып келетін болса, это точно. Жақында бір баламыз 2-1 деген шекті бір қатар түсірді ғой. Иә, айтпақшы, Инстаграмда көрген бе? Бәрі шулап атыр, қайта-қайта көрсетеді. Екеншек екі жағында, екезу екі құлағында бақыт өмір сүріп атыр. Жігіт бақытты, үйінің іші бақытты. Это пока что. Потом жігіт өзі айтады, ой. Бірақ қыздардың ара-қатынасын қалай екенін белгісіз әлі. Вот, біз білмейміз ғой, көрмейміз. Әңгімеміздің төркінін байқадың, бүгін тақырыптың қандай екенін дегенменен екеуміздің жалпы дастарханның басында айтпайтын сырласу бөлмесіне шығып бір әдемілеп сыр шертіп әңгімемізді айтып келсек, қарсы емессің ғой? Сен айтшы, тұрмысқа неше жасында шықтың?
18 жасында. Ерте шыққан жоқсың ба? Махаббат болды ма? Махаббат болды, иә. Жолдасың қанша жаста еді өзіңде? Мен құрдасым. Өзің құрдасың бірге. Қазір қызың жасы нешеде? 14-те. 14-те. Сол енді тұрмысың жайында айтып берсең, неге сәтсіз болды? Енді мен айы көтеріп қалған кезде семіріп кеттім. 110 килограмм болып кеттім. А бұрын қанша едің? А ол мен танысқан кезде 50 килограмм едім. 110 килограмм болсын. Yeah. Грецкий орешке килограмм мен жетін едім ғой, сенесі. Килограмм мен апельсин, мучной. Вообще аузыма тыным болмайтын еді ғой. Хотя мен вроде бы, ну, бүксем, ішім үлкен болды. Су көп ішетінмін. В общем, хотя үй шаруасын барлығын жасайтын қазақ үй болды енді. Үйдің сырт даланда, ішті де, екі этаждың да бәрі таза бітпейтін шаруа. Таңертең алтыда тұрасың. Қонағың бар. Иә, қонағың бар. Ата-енемді күтіп аласың. Оларды шығарып саласың. Енді қайнаным бар. Жоқ, бірге тұрдық. Бірге тұрдыңдар. Ата-енем өте жақсы кісілер. Өте тамаша кісілер. Енді жолдасым енді ерке бала болды. Үлкені ғой, үйде. Еркесі еще. Одан басқа ер бала бар ма? Бар, інісі болды. Қайнаным, ол тамаша енді. Семьясын бәрі тамаша. Тек өзімен, сосын, ол енді сен жас кезінде әдемі болдың, сен сұлу болдың. Неге сен, ну, енді тенниспен, теннис, өзім бизнесім болды тоже. Спортпен айналыстым, үлкен тенниспен. Сұлулығыма ғашық болды. Содан кейін резко семіріп кеттім. Сосын маған ол айта бастады. О, сен семіріп кеттің, мне стыдно с тобой. Қызық емессің. Ұят сенімен қонаққа баруға. Сен өте семісің. Бірге жүруге ұялады. Иә. Сосын айтатын, сенімен вообще, вообще. Жүрегіне қатты тиді ме? Сонда қонаққа да бірге бармай ма? Сенімен мүлдем ұялды. Сол кезде ме жағы айлап, апталап жоғалып кететін? Сол кезде айтатын. Сосын енді шыдадым. Бірақ... Енен күнді айтып отыр шыда деп. Енді туғаннан кейін бәрі жақсы болады деп. Сосын өзіме сөз бердім. Енді мен бұндай шыда алмаймын. Өйткені соның баласын көтер жүрмін. Содан кейін әкесіне айттым, сіз ренжімеңіз, папа. Қайнатама? Иә, қайнатама. Мен туғаннан кейін ажырасам дедім. Сонда қанша жыл тұрдың бар жоқ? Бір-ақ жыл тұрдыңдар ма? Жоқ, туғаннан кейін енді 18, 19, 23. 21-де ажырастым ғой, тудым да. 21 жасымда тудым. Үшіндей тұрдың, иә? 40-40-40-ына шығарып алып. Сүт кетіп қалды. Енді 40 күн деген соң, енді 40 күн папа шыдайын енді. Үйді деген күнде жылтырлатып, ғанет етіп өзімді есіктің алдына. Өшім, рәші жатқан жоқым. Сенесіз ба? 45 килограммға дейін арықтадым ғой. 40 күнде. Ол неше күндегі нәтиже? 40 күнде. 40 күнде 45 килограмм. Апырақ болып кеттім. Да, жоқ, тамақ ішпейсің ба? Тамақ ішпеймін. Вообще ішіне күні-түні, в общем, шаруа, тамақтарын беремін, өзім тек шай ішемін. Сонда осының бәрі күйеуіме ұнау үшін, арнайы ақтау үшін саған? Иә, жоқ, хотела доказать оған. Дәлелдеуге. А сен арттағаннан кейін күйеуін көрді ме сені? На колени маған. Көрді ме? Прям жалынды. На колени. Неге қалмадым? Кешіш мен деп. Жоқ, мен кешір алмадым. Неге? Ол деген мен ішінде оның баласын көтердім, значит, ол баласын да жақсы көрмейді, қызын да жақсы көрмейді, мені де уже сыйламағандық деп ойлаймын. Үйтіп оскорбление маған қатты батты. Даже мені неге, біз учетқа тұрған кезде енді больница барамыз ғой, сол кезде апарып тасташы десем, апармайды, мен жаяу барамын. Апарғанам стынады. Сонда ол сенің қыз күнінде тек қана келбетіңе ғашық болған ба? Келбетіме ғашық болды. Сол кезде анам айтатын, ұнамайды маған, тиме қойшы осыған, ұнамайды деп. Сонда тыңдамай шығып едім. Жастықпен. Содан кейін енді өзім қайтадан көтеріле бастадым. Өзімді қолға алдым. Маған прям жалынып қалшы деп, мен сені жақсы көремін деп мен айттым. Сол кезде мен 110 килограмм болған кезде сен мен жақсы көрген жоқсың. А енді мен қолға алғаннан кейін
сен мені жақсы көріп тұрсың. Мен оны ол үшін емес, ол гулять етті, қыдырды деп ол үшін ол мен еткен жоқпын. Просто маған сол қатты әсер берді. Сен семісің, сен мен жата алмаймын. Аяқ ауыр кезде әйелдердің өздері күйеуі түптен бет аузына қарап отырса да депрессияға кіреді. Сонда сенің жүрегің етіп көңілің қалды ғой, иә? Былай қарасаң түрме қазір сен сондай бір нәзік, жаңағыдай жүрегі тез жараланатын нәзік жансың. Ал сөзіңе қарап отырған қазір қарасам, тізерлеп енді көзіне жас ағып жылаған ер азаматыңды сен кешірмей тастап кеттің. Қандай батылдық ол? Енді көп адам жүрек шытама деген, негізі еркектің жылағаны қорқынышты ғой негізі. Жоқ, ол ер адам жылағаны. Ол жылағанда енді қатты еще қолын көтеріп жүрді мен маған аяғым ауыр кезде. А аяғы ауыр кезінде қолын көтерді. Не үшін? Енді іші алады. Ерке? Еркек, иә. Ерке? Ерке. А саған қол көтеріп жатқан кезде сонда ата енең қой деп айтпай ма? Айтады енді олар. Не болмаса өзің полицияға шағымданбадың ба? Енді жолдасым болған соң. Ажырасқаннан кейін қанша жылдан кейін тоқал болдың? Так, 21-де ажырастық, 28 жасымда 7 жылдан кейін. 7 жылдан кейін. А ол аралықта ешкіммен былай араласпадың, е? Жоқ. Тұрмыс құрмадың? Жоқ, жоқ, жоқ. Ол кезде жүрдім, енді бір жігіт болды. Ол кезде оған қатты ғашық болдым. Ол Шымкенттің жігіті болды. Оған енді неге қосылдың? Бұл өмірде ол менен 5 жас кіші болды. 5 жас кіші, сосын сен тұрмыс құрған бетіне шетке болды ма? Иә, әке шешесі маған келіп айтты, біздің ұлымыз деген сен кесірінен үйден кетейін деп тұр. Сондықтан айналайын, сен күйеуге шыққансың, қызым бар, енді бізде Шымкентте ондай тәрбие жоқ қызым деп. Әке шешесі келгеннен кейін, енді шешесі жылап келгеннен кейін анасы жақсы дедім мен, бүкіл номерін бәрін нетіп. Бірақ екеуін бір-бірін жақсы көрдіңдер. Бірақ қатты жақсы көрдім. Қалай? Мен... Қалай тез ұмыттыңдар бір-бірін? Өте қиын болды маған. Қиын болды ма? Иә. Оғаншы? Оған да қиын болды. Ол үйден кетіп қалып жүрді. Әке шешесі маған деп, мен қасымда болған жоқ ол. Қазір енді араласып тұрасыңдар ма? Хабарласып? Жоқ, білмеймін ол қайда екенін вообще даже. Контакты да, анда-санда енді ойлап қоямын. Әлде неге екен деп ойлаймын. Бірақ енді ол сияқты білмеймін, махаббат деген сол кезде махаббат. Сол кезде болды, шын махаббат болды. Ал өзінің қасында кім қалды қазір? Ешкім жоқ. Дос жоқ па? Құрбы, дос? Дос бар енді. Қайнар Алагөзов, жан досым. Құрал Молжанов, Аян Сейітов. Солар шығарды мен депрессиядан. Және өзімнің класстасым бар, Әділет деген. Сасақпен санарлық дейсің ғой бәрі. Yeah, иә. Динара айтшы, сен өткенде мысалы айқайлатып тұрып сенің берген сұхбатың енді бүкіл елдің аузында жүрді. Қайда басылды? Ана бір қыз Динараш есінем, ана өйтіпті ғой бетін масқара, ойбай деген. Сол сұхбаттан кейін өмірің қай жағына өзгерді? Мен ойлаймын, қоғам сені қалай қабылдады? Туған туысқан не деді? Жақсы көретін қайның звонит етіп өкпесін айтқан жоқ па? Енді қалай айтса болады еді. Біреулер айтып отыр, мынауды ішіп алып айтып отыр ғой деп. Құдай сақтасын енді. Енді жақындарым шок болды. Точно сені ешкім заставить еткен жоқ па деп. Анам енді кішкене переживать етіп ауырып қалды. Достарым енді біз ойлаған жоқпыз сен мындай сұхбат береді деп. Тоже ойланып қалды. Бірақ енді халқыма ризамын. Өйткені 80% қолдап жазып жатыр. Онда енді тек батыстың қызы айтады, шындықты айтты. Яғни сен шындықты бүкпей айтқаның ариза болып жатыр. Иә. Атын атаған азаматтар қарсылық білдіріп жатыр. Олар кейін қоқан-лоқы көрсетіп саған қорқытып. Жоқ. Телефон шалып, іштеңе болған жоқ па? Ол ондай адамдар емес. Әйелдердің тарапынан. Ол ондай адамдар емес. Өте тәрбиелі. Ондай ешкім мені қорқытып, мен білем, ол басқа адамдардан келді маған. Ол енді шешіледі деп ойлаймын, бірақ басқа адамдардан келді, мені алып кетті. Не жаққа, оның видеосы бәрі бар менде. Енді алдағы уақытта
туре жатарсыздар. Мен сол сапатыңнан кейін сен алып кетесің. Иә, бірақ ол кісілерден емес. Сонда қорқытты ма не? Мен өзім түсінбедім. Не үшін келген, не үшін маған біз осы алып кетіп қайтадан келіп тастады ма сонда? Жоқ, мен қашып кеттім. Видеоға түсіріп, мен сторисіме салған болатынмын оларды. Оның үстінен прокуратураға, антикорға жаздым. Олардың үстінен. Ұстады ма? Әлі енді 8 күндей өтті. Әлі хабар жоқ. Күтіп отырмыз енді. Сонда олар келгенін білмейді. Үндемей сен алып кеткен шығар, бірдеңе айтқан шығар. Иә, маған не деп қорқ, не деді сонда? Мен сұрадым, не керек сіздерге? Иә. Повес қаншадан болды? Ешқандай, иә. 8 адамдай. 8 адам дейді. Иә. Жас балдар енді екеуі. Сонда ішкі істер органынан келіп тұр ма? Иә, ішкі істер органынан біз деп келді. Ішінде екеуі органда жасайды, қалғандары жұмыс жасамайды екен. Тағы бір мықты адам. Шенеліктен болсын дейік бейлі. Маған тоқал боласың ба дейді. Ұсыныс айтса, шын жақсы көрем десе, сен дайынсың ба, келісесің ба? Әлде әбден тексеріп аласың ба? Ай, білмеймін ау. Тексергенде... Білмеймін енді қазір, Жанар апай, шыны керек енді. Осыдан кейін қашам, білмеймін, осыдан кейін вообще қарайды ма, или өзім ақ жұмыс жасай берем ба осы өнерде. Енді көре жатармыз. 18 жастағы қыз емеспін, жасым болса 35-те, сондықтан қызым да өсіп келатыр кішкене енді. Рахмет, Динара, мен сенің шынайы сұрақтарыңа жауап беріп, еш бүкпесіз көзіңе жас алып тұрып, тағдырыңдағы болған тәлкектердің барлығын жасырмай айтып отырғаныңа үлкен рахмет айтамын. Көгілдір экранның ар жағында отырған біздің қыз келіншектеріміздің біреуі мүмкін даттар, біреуі мүмкін сені қостар, біреуі өзіне сабақ қылып алар. Дегенменен солар қателеспесін деп шынайы сұхбат беріп отырғаныңа үлкен рахмет. Менің бір ақ тілегім бар. Алдағы уақытта сен Алла жылатпасын, дегеніңе жет, қызыңның қызығын көр, бақытты әйелдердің қатарынан көрейік сен. Рахмет, Жанар. Иә, көңіліңді түсірме. Мен сені батыр қыз деп ойлаймын. Енді сен өйтіп мұңая берме, көңіліңді түсірме. Мен қазір саған дайындаған керемет тосын сыйым бар. Ой, рахмет. Так, ойынның шарты мынадай қыздар. Сендер енді қыздар көзге тез көрінетін жігіттерді, ер азаматтарды өздеріне тез қарата алатын қыздарсыңдар. Қазір мына экранға ойынның шарты былай. Бір жігіттің суретінің бір бөлігі ғана шығады. Қандай жігіт екенін сендер өздерің тауып алу керексіңдер. Қалай, көреміз бе? Көрейік. Ойбой. Тауы мүмкін емес қой мынау. Саусақтарына қараңдар. Аша кім деп ойлайсың? Білмеймін точно, мен күйеуім емес. Кентал сияқты дейді. Ал ашып көрейік. Мәссаған. Кентал сонда Динара саған үш саусағы жеткілікті болды ма? Қайдан біліп қойдың? Әлде осылай түскен суреттерін көріп бе едің? Әлі сөйлескенде алғай осылай тұратын беді? Енді мен барлық қылықтарым білемін оны. Кентал. Ай, Кентал. Саған өзгеру керек. Ал екінші суретті қосыңыздар. Көрейік. Көрейік екінші суретті. Мынау кім болды? Ой. Жылқышбай. Нұрсейіт Жылқышбай. Нұрсейіт Жылқышбай деп. Нұрсейіт? Барлығын Динара табатын болды ғой. Ал көрсетіңіздер. Ал көрейік. Көзінен танып білді ал. Мінекей, дұрыс таптың. Нұрсейіттің көзін мықтап жаттап алғансың ғой дейді. Қарап отырғансың ғой. Келесі. Мынау кім болды ау? Бұл мен білмеймін. Жұбанышексен. Гитарасын өзіне қойып сатып жіберді. Қыздар қосылыңдар, ана гитарасын өзіне қарап айтуға болады ғой. Жұбанышексен. Шашының бұйрасы. Ал, иә, міне. Жұбанышексенұлы. Жұба біздің. Иә, жұбекем. Ал, келесі. Мынау кім болды ау? Тауып көрсеттік. Керемет. Негізі бар ғой, қыздарға көзін көрсетпеу керек екен. Мынау кім ау? Құлақтан тану керек негізі ол. Қуат Хамитов, дұрыс таптыңыз, күшті, қарқыныңыз жаман емес. Оттайманы барлық денесін көрсетіп қойсыңдар ғой. Оны былай тек иығын көрсету керек еді болды. Иә, құлағын көрсету керек еді, сынып қалған. Сонда спортқа қатысы бар екенін біледі. Келесі. Ал, ары қарай кеттік.
Нагым болды. Бұл енді мен таныдым. Нұрболат Абдуллин. Нұрболат Абдуллин. Ал, қосыңыздар. Дұрыс таптың. Нұрболат сағатынан тануға болады. Иә. Адам баласының ең басты құндылықтың бірі жанұя екені даусыз. Отбасын бұзу араға түсу жақсылыққа апармайтыны да сөзсіз. Ұлдарыңыз айбатты, намысты, қыздарымыз инабатты, ибалы болып өссін. Әке көрген оқ жанар, шеше көрген тон пішер демекші, тәрбиені тал бесіктен бойына сіңірейік. Қазақтың әрбір отбасы бақыт пен шаттыққа, махаббат пен сезімге толы болып өмір сүрсін.